Қазан айының екінші жексенбісі мүгедектер күні. Осыған орай бүгін қоғамдық келісім сарайында шексіз мүмкіндіктер әлемі атты іс-шара өтті. Ғимараттың қос қабатын қамтыған шарада мүмкіндігі шектеулі жандардың мүмкіндігі шексіз екендігін танытатын картиналар мен қолөнер бұйымдары қойылды. Жиынға жергілікті жұрт ерекше атсалысып, ерекше жандардың өнері мен еңбегін жоғары бағалады. Толығырақ тілші тарқатады. Мүмкіндігі шектеулі жандар күніне орайластыра ұйымдастырылған шара қоғамдық келісім ғимаратының бірінші қабатынан басталады. Мұнда өз саласында биік шыңдарды бағындырған мүгедек жандар бейнеленген 60 картина қойылған. Заманауи кескіндемеде QR код арқылы тұлғаның биографиясын көру мүмкіндігі бар. Олардың бірқатарын бүкіл әлем таныса, қалғаны республика мен облыс ішінде танымал болып, мүмкіндігі шектеулі жандардың мүмкіндігі шексіз екендігін дәлелдегендер. Бүгін қазан айының екінші жексенбісі Қазақстан Республикасы мүгедектігі бар адамдар күні болып белгіленген. Ерекше қажеттілігі бар адамдарды әлеуметтік қолдау және өмір сүру сапасын жақсарту бұл мемлекеттің ең бастапқы негізінің бірі болып табылады. Осыған орай Тараз қаласы әкімдігінің мүгедектігі бар адамдар күніне арналған апталық іс-шаралар жоспары бекітілген. Іс-шарада тек қолөнер мен картиналар ғана емес, кітап көрмесі де қойылған. Онда мүгедектігі бар адамдар туралы жалпы 50-ге жуық кітап ұсынылды. Оның ішінде 30-ы электронды мобильді кітаптар нұсқасы бар. Сонымен қатар жас жазушы Умидахон Ахунжанованың 3 кітабы көрмеге қойылды. Талабы таудай бойжеткен болашақта психолог болуды армандайды. Сондай-ақ шарада шебер шаңырақ мүгедектер қоғамдық бірлестігінің төрайымы Анар Бексұлтанова шеберлік сабағының 6 айлық курсын оқыған шәкірттерін таныстырды. Ұлттық стильдегі түрлі бұйымдар жасайтын шеберлер қолынан шыққан өнімдерін де алып келген. Іс-шараға біз осы жаңағы 6 ай курста оқыған мүгедектігі шектеулі аналардың қол бұйымдары, бұл жерде құрақ жастықтар, буф жастықтары, тоқыма, сонымен қатар құрақ көрпешелер, топтама көріп отырсыздар аттарыңызда. Сондай біраз дүниелерді алып келдік. Іс-шараның басты мұраты аясында қаламыздағы мүмкіндігі шектеулі мүгедектігі бар еңбекқор талантты рухты адамдардың басы қосылып, қолөнер бұйымдарын жасауда шеберлік жұмыстарын көрсетті. Көрме көрермендеріне өздерінің қолөнер бұйымдарының жасалу жолдарымен бөлісті. Осылайша мүмкіндігі шексіз жандардың қоғамдағы ерекше орны даралана түсті. Мағжан Орынбасар, Нұрғадыр Үрімхан, 77 News.